Ассалаумағалейкум ағайындар. Осы менің үйім. Болашақта бұйырса осында көшіп келеміз ба деп тырысып жатырмыз. Мына тастан салынған, ракошняктан салынғанның бәрін ысылап берейін деп жатыр. Бүгін бірінші күн деп бұлай өйстіп түсіріп шығып жатыр. Бастапқы уақытта осындай болады. Содан кейін қалай болатын? Мынау стиральный машина тұратын бөлме, мынау туалет. Мынау ванна есебінде. Так, мынау өзінің ортамыз. Ортадан кейін мынау ас бөлме. Ас бөлмеге енді провод аяған жоқпыз. Мында провод керек, мында провод керек деп. Мынау жататын бөлме. Спальный дейді орысша. Мынау бізде зал. 140 квадрат үй. Білмеймін, орташа средний сияқты. Жұрттардікі деген одан да үлкен сияқты. Мынау екінші спальный. Мынау стол жатқан. Өйстіп жүрген кезде біте қалса бәрі деп. Қолымды бір сермек көрейін деп тұр едім ғой. Біте қоятын түрі жоқ. Амандықта.